Кім? Ай, не бұл? Тастап кетіпті бір. Гүл ма? Ойбай, ішінде хат жоқ па? Білмеймін, қандай. Ойбай, кімге деп ойлайсың? Білмеймін. Ойбай, қандай, қандай гүл мынау өзі? Ана гүлдер солып қалған ғой. Раянаға құпия жаннан гүл шоғы. Жаңа жылыңмен, жүрек и леп белгі. Не мынау? Кім болуы мүмкін? Солған гүлдер алып келіпті ғой. Иә, бірақ әдемі гүл, бірақ солып қалған, иә. Мәссаған. Ыстық жерде не істеймін? Сен кім болуы мүмкін? Білмеймін, мен ешкімнің көзіне түспей жүрмін ғой. Жігітің жоқ па? Сен Жоқ. мектепте саған тиісіп жүрген балдар жоқ па? Жоқ. Или сені көре алмайтын қыздар ма мынандай солып қалған гүл жіберген? Қалай ойлайсың өзің? Иісі де күшті екен. Иісі де күшті екен, иә, бірақ Сақтап қоямыз. Сақтап па? Дәптердің арасына, кітаптың арасына. Ойбай, мынаны қарасай түрін. Мә, әдемі гүлдерін қарашы мынаның. Ту, мына гүлдің әдемісін ай. Мынау да. Иә, әдемі, иә. Шын гүл ма мынау? Шын гүл ғой. Иісі бар ма? Иісі бар ма? Иісі күшті. Мынау что-то розаға ұқсайды. Роза ғой, солған роза ғой, солып қалған ғой. Роза әдемі екен ғой. Розаны жақтырмай жүремін ше. Қарашы, қандай әдемі. Бірақ солып қалса. Бірақ хаты біртүрлі, анандайға салып жіберген. Иә, еще ше, хатта ше жүрек тұр ғой мынау. Леп Жігіт белгі ау тұр. деймін. Мен Жігіт жігітім мынау. жоқ. Жоқ, жігітің емес, просто Мама. саған тиісіп. Папа жіберіп тұрған жоқ па? Білмеймін, папа жіберуі мүмкін ба? Жаннан деп тұр ғой. Жаннан. Еще папаң жіберсе, мынандай қураған гүл жібермейтін Сол шығар. ғой. Сен кімнен деп ойлайсың? Көре алмайтын адамды. Көре алмайтын адамнан. Бірақ иісі ұнап жатыр ау деймін Раянаға, иә. Не істейсің мына гүлді? Қабыл аласың ба, лақтырып жібересің ба мусорға? Лақтырасың. Лақтыруға қимай тұрсың ба? Лақтырғым келіп тұр ма әлі? Лақтыра саласың ба әлде? Қоя берші. Лақтырамын. Лақтырасың ба? Иә, ма, мен жігітім жоқ қой. Мен жігіт болған қаламаймын. Мен әлі кішкентаймын. Болыпты онда. Лақтырамыз. Бірақ мынандай гүл беруші болмаңыздар, достар, иә. Лақтырады қыздар, точно. Иә, бекер алып кірдің негізі үйге ше. Сол есіктің алдында көріп көріп, хатын оқып тастай салу Или керек. уланатын заттар бар ма екен осының ішінде? Білмеймін. Ондай болмайды ғой. Болады. Бірақ бәр гүлді иіскеп шықтың ғой, қызым. Уланатын жоқ па деп жатыр. Иә, Раяна, болды онда, ұнамаса, лақтыра саламыз. Иә. Иә. Лақтыра салайық. Мен бұндай қыздарға гүлді бермейтін едім ғой. Қыздарға бұндай гүл бермейсің ба? Иә. Онда, значит, ұл бермеген онда. Онда ұл бермеген онда. Көре Саған алмайтын қыз берген. көре алмайтын бір адам берген саған, иә. Сондай болған ғой. Мейлі, жарайды онда, иә. Бұдан кейін, достар, сыйлық берсеңіздер, нормально. Ойланып беріңіздер. Иә. Қыздарға ұнамай қалуы мүмкін. Иә. Сау болыңыздар. Осы видеомыз ұнаса, Бермеңіздер. иә, осы видеомыз ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетеміз, иә. Қызыл серия қыласыздар ғой, короче, түсінбейтіндерге. Сау болыңыздар.